Шағын және орта бизнеске қолдау көрсету, оның дамуына қолайлы жағдайлар жасау біздің мемлекетіміздің саясатының басым бағыттарының бірі. Бөрлі аудан әкімінің орынбасары Алтай Тоғжановтың төрағалығымен шағын және орта бизнес өкілдерімен басқосу болып өтті. Жиында 2020 жылы енгізілген салық заңнамасындағы жаңашылдықтар туралы айтылды. Кездесуге шағын және орта бизнес өкілдерімен қатар Бөрлі ауданының прокуроры Нұрлан Мақатов, түсіндіру жұмыстары басқармасының басшысы Айман Қуанованың басшылығымен Батыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің және тауарлар мен қызметтердің сапасын және қауіпсіздігін бақылайтын басқарманың өкілдері, аудандық кәсіпкерлік палатасы, білім басшылары, Альфа-банк акционерлік қоғам өкілдері, бұқаралық ақпарат құралдары қатысты. Шағын және орта бизнес өкілдері, кәсіпкерлер 2020 жылы енгізілген салық заңнамасындағы жаңашылдықтарды біліп қана қоймай, табысты бизнес иесінің қолданысындағы қаржылық шараларды білуі тиіс. Жалпы бизнес саласындағы кедергілер туралы аудандық әкімдік өткен кездесуде талқыланды. Батыс Қазақстан облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің түсіндіру жұмыстарының басқармасының басшысы Айман Қуанова Қазақстан Республикасының салық кодексіндегі өзгерістер, айлық есептік көрсеткіш ең төменгі айлық мөлшері, бюджетке аударылатын аударымдар және бизнестің санаты туралы түсіндірді. Мамандардың сөзінше, шағын және орта бизнес өкілдері тыйым салынған қызмет түрлерін білуі тиіс. Сонымен қатар патентті қолдану құқығы бойынша көрсетілетін қызмет түрлері айтылды. Да, самое ожидаемое изменение – это освобождение от налогов на доход для субъектов микро и малого бизнеса. 2020 жылы өзгеріске енген заңнаманың салықтан босатудан күтілетін өзгерісі микро және шағын бизнес үшін түсімдер болып табылады. Бұл шаралар Батыс Қазақстан облысында кәсіпорындарды 3 жылда 12 миллиардтан астам теңгені үнемдеуге және босатылған қаражатты өз қызметін дамытуға бағыттауға мүмкіндік береді. Акцияға Батыс Қазақстан облысындағы 26 мыңға жуық шағын және орта бизнес субъектілері қатысады деп күтілуде. Заңнамаға сәйкес микробизнес бұл жылына 70 миллион теңгеге дейін 15 адамға дейін жұмыс істейді және жеке кәсіпкерлер. Сонымен қатар шағын бизнес субъектілері де қатысады. Жиында рұқсат етілген тізімге енбеген қызмет түрлерін көрсететін кәсіпкерлер салық төлеу тәртібін өзгерту керектігін айтты. Олар екі түрлі тәртіптің бірін таңдауға құқылы. Сонымен қатар кәсіпкерлер онлайн бақылау кассалық аппаратын қолдану тәртібі түсіндірілді. Кәсіпкерлер онлайн кассалық аппаратты орнатып, оны салық орындарына тіркелуі керек. Жиында кәсіпкерлер сауалдарды жолдады. Кәсіпкердің негізгі міндеті бұл белгіленген уақытта салық органдарында тіркеуде немесе бюджеттік емес өкілетті мемлекеттік органдарда тіркелуі керек. Әлеуметтік желі арқылы сатылатын тауарлар туралы мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары жақсы білсе де бейхабарлық танытады, деді жиналғандар. То есть я уплачиваю все налоги, все отчеты, все это уплачиваю. У нас зайти на любой сайт, бесплатная доставка, бесплатное все. Я набираю номер, звоню, где к вам можно подойти. Мы вам доставим, они не зарегистрированы. Вы мне предоставите чек? Ну хорошо, я найду вам чек. То есть они не зарегистрированы, они не оформлены. У них шарики, соответственно, дешевле. Инстаграм у нас это прям вообще разлетается. Тиісті мамандардың сөзінше, әлеуметтік желіде тауар сату, қызмет ұсыну сынды табыс табатын азаматтарға салық органдарының тарапынан тексерілетін болады. Ал кәсібін тіркемеген азаматтарға түсіндіру жұмыстары жүргізілмекші. 2020 жылдан бастап микро және шағын бизнес субъектілеріне тексеріс жүргізуге 3 жылға тыйым салу туралы шешім күшіне енді. Бұл қабылданған шаралар шағын және орта бизнестің дамуына үлкен қолдау болады. Бүгінгі кездесуіміздің басты себебі кәсіпкерлер арасында қабылданған заңнамалық актілер туралы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Жиынды ұйымдастырушылар. Жәнегүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожаев, Қарашығанақ арнасы.